Егер де біз фельдшер болып кетсек. Кешіріңіз, сіз Борат емессіз ба? Борат? Иә. Ой, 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 ой. Малға теңеш, малға, хайуанға теңе, Боратқа теңегенше. Аяқ киім шешпейсіз ба? Аузың жап. Қай жер? А? Мына демей, нақты айтса, басекең түсінбей жатыр. Не жеп еді кеше? Рашки. Қалды ма? Иә. Ысытып жібересің ба біз? Так, ауыра ма мына жерден бассам? Мына жер ше? Ауыра ма? Ауыра ма? Ауыра ма? Осы жер екен. Ауырып жүрген ғой. Мынаны тамаққа дейін ішесің, мынаны тамақтан кейін ішесің, мынаны тамақпен бірге ішесің, мынаны сұрап өткен ба? Өтіп кеткен. Осыны да ішесің. Түнде жатасыз ғой, сол кезде анау беліңіз жөтелмей ма? Жөтеледі. Вирус деп жазып жіберемін ғой. Тағы да дәрілер бар, сіздерге жазып берейін списокке. Мынаны ертең аптекаға апарсаңыз, береді.